Құрметті менің көрермендерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария қалдырып қойыңыздар, және де колокольчикті басып қойыңыздар. Алда уақытта мен сіздерге жақсы зікірлер, дұғалар салатын боламын. Соны жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ақырзаман белгілері, Мағдидің соғысы, жер бетінде әділетсіздік орнап, соғыс пен ұрыс керіс оты өршиді. Бүгін оған куә болып отырмыз. Адамзат өмірінде тұрақсыздық белең алады. Ел үрейге бой алдырады. Халық бақытсыз бейшара күйге түседі. Жер бетінде әділетсіздіктен зардап шегіп жатқан кезде Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бізге әділетті билеушінің келетіні жайлы ізгі хабар айтқан. Ақырет күннің басты белгілерінің бірі Мағдидің келуі. Осы сөздің дұрыстығын көптеген ғалымдар мойындайды. Мағди араб тілінен сөзбен сөз аударғанда күтілген, Алланың нұры түскен, таңдаулы, қалаулы деген мағынаны білдіреді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын былай деген. Ол адамдар арасындағы бүлік пен алауыздық болғанда жіберіледі, және осыған дейін зұлымдық зардап тартып, езгіде жаншылған әлемге әділеттік орнатып, халқын игілікке кенелтеді делінген. Бұл билеушіге қатысты 1050 хадис келтірілген. Оның 4-еуі сахих шүбәсіз болып саналады. Оның есімі Мұхаммад. Сіздер бұл хадисті Имам Муслимнің сахих хадистер жинағында таба аласыздар. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын былай деген. Бұл кісінің аты менің атыма ұқсас, әкесінің есімі әкемнің есіміне сәйкес келеді делінген. Яғни оның есімі Абдулла ұлы Мұхаммад. Ол пайғамбарға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сырт келбетімен емес, мінез құлқымен ұқсайды. Аллах пайғамбар жайлы әл-Мұхаммад сенің мінезің ғажап деген Аллах осы сөздің дұрыстығын куәландырады. Пайғамбарымыздың мінезі кемел мінез. Бұл кісінің әл-Мағдидің мінезі құлқы Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын мінезіне ұқсас болады. Пайғамбарымыздың оған Алланың сәлемімен игілігі болсын тегінен шыққан адамның келуі сүннеттердің иманының бір бөлігінің келуі. Пайғамбарымыз оған Алланың сәлемімен игілігі болсын Мағди менің ұрпағымнан, қызым Фатиманың балаларынан тараған ұрпақтан деген пайғамбарымыз оған Алланың сәлемімен игілігі болсын былай деген. Енді билікті ол қолына алып, ол мұсылмандарға басшылық етіп, әлемді толығымен өзгертеді. Ол бұған дейін зұлымдық жайлаған, езгіден жаншылған әлемге әділдік орнатып, халқын игілікке кеңелтеді. Бүгінде қорқыныш пен зомбылық етек жайған әлемді өзгерту үшін қаншама жыл керек. Әл-Мағди аз уақыт ішінде Аллахтың көмегімен өз білімінің қабілетін пайдаланып, әлемдегі жағдайды өзгертеді. Әділетсіздік жайлап, әділет орнайды, зұлымдық жайлап, бейбітшілік орнайды. Ол әлемді түгелдей өзгертеді. Әли оған Алла разы болсын былай дейді. Мағди бізден пайғамбардың оған Алланың сәлемімен игілігі болсын отбасынан. Құдіретті Аллах оны бір түннің ішінде көшбасшыға айналдырады. Яғни Мағди өзінің Мағди екенін де білмейді. Бір түннің ішінде Аллах оны арайландырады. Хадисте айтылғандай Арабия түбегінде патша дүниеден өтеді. Ал сол патшаның ұлдары бір-бірімен таласы билік үшін күреседі. Ұрыс керістен аулақ болу үшін Мұхаммед ибн Абдулла Мәдинадан Меккеге жасырын түрде бірден кетіп қалады. Өйткені адамдармен жауласқысы келмейді. Оның сапар шегудегі басты мақсаты билік үшін бойын аулақ ұстау еді.
Сол уақытта адамдар Мәдинадан Меккеге барады, оны іздеп табады. Олар оны Қағбаға ертіп әкеліп, қарсы болғанына қарамастан, оған адалдық антын береді. Адалдық антын бергеннен кейін мынандай екі оқиға болады. Біріншісі, Сириядан пайғамбарымыздың, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын, ұрпағына шабуыл жасау үшін әскер шығады. Пайғамбарымыз, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын, мұқият тыңдаңыздар. Бір күні Айшаның оған Алла разы болсын үйіне келеді. Ұйықтап жатып, өзін жайсыз сезінетіндей қимылдай бастайды. Бұрын соңды ондай жағдай болып көрмеген еді. Түс көріп жатып, қатты мазасызданған соншалық осылай қимылдауға мәжбүр болады. Ол ұйқыдан тұрғаннан кейін Айша оған Алла разы болсын, "О Алланың елшісі, әдетте бұлай істемеуші едіңіз, сізге не болды?" дейді. Сонда пайғамбарымыз, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын, былай деді: "Таңғаларлық жағдай, менің үмметімнен құрылған Сириядан әскер келеді. Олар бір адамды, менің ұрпағымды іздейді. Соған шабуыл жасағысы келеді." Сөйтіп Мағди арабтармен, ислам туын көтеріп шыққан жауынгерлермен шайқасады. Олар теріс жолға түсіп адасқандар. Олар бұған жақындай бергенде Аллах тағаланың әмірімен әскерлердің бір бөлігін жер жұтады. Бәрі мерт болады. Тек осы оқиғаны басқаларға жеткізу үшін бір-екі адам ғана тірі қалады. Бұл хабар басқаларға жеткенде олар мұның Мағди екенін түсінеді. Осыны түсінген адамдар Мағдидің соңынан бірінші болып ереді. Ауғанстанда қара тулар тігіліп, сол тулардың астына жиналған адамдар Мағдиге барады. Олар талай жерді артқа тастап Мағдиге көмектеседі. Мағдидің тағы бір белгісі, Алланың елшісінің оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын айтуы бойынша, ол Персияда, қазіргі Иранда жасақталған әскермен шайқасқа түседі. Ол кезде сол жер Иран деп атала ма жоқ па, ол бір Аллаға аян. Сахих Муслимнің айтуынша, Алланың елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, бұл Персия әскері екенін айтады. Пайғамбарымыз, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын, Мағди олардың көзін жойып, тас-талқанын шығаратын, әбден әлсіреттіп, енді қайтып беттей алмайтындай хабарлайды. Олардың бұдан әрі шабуылдауға еш мүмкіндігі болмайды. Бұл екінші әскер және екінші белгі. Мағдидің дәуірі үздіксіз шайқастар дәуірі. Мұсылмандар келеді, ал екінші жағынан бетпе-бет айқасу үшін қарсыластары да үре-түре келеді. Қарсыластарының саны қисапсыз көп болады. 80 байрақ, 80 түрлі ту. Әр тудың астында 14 000 әскер тұрады. Оның айтуы бойынша олардың бәрі шайқасқа түседі. Пайғамбар, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын, мұны ғаламат үлкен соғыс деп атаған. Ғалымдардың айтуынша оған Мағди басшылық етеді. Ғаламат үлкен соғыс. Сан мыңдаған әскердің бір-бірімен теке тіресіп, ұшып бара жатқан заттарды немесе құстарды көресіңдер. Бұлар соғыс қимылдары жүріп жатқан аймақтардың шет-шеттерінде ұшып бара жатқан соғысқа тікелей қатысы жоқ әлде бір нәрселер. Бұлар аспаннан түсіп төменге құлайды. Кейбір ғалымдар бұл хабарларға талдау жасап, бәлкім әңгіме аспандағы құстар мен заттарды құлататын әлде бір нәрсе атом бомбасы жайлы болу мүмкін деген тұжырымға келеді. Бір-бірімен соғысушы тараптар бетпе-бет кездескенде, қарсыластарын жақыннан көргенде мұсылмандардың 1/3 бөлігі қаша жөнеледі. Пайғамбарымыздың айтуынша, оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын,
Аллах Тағала олардың ешқашан тәубелерін қабыл етпейді. Өйткені майдан алаңынан қашу шегінбей алға ұмтылған сарбаздардың жауынгерлік рухын түсіреді. Сұрапыл соғыс басталады. Жан аямай кескілескен ұрыс болады. Мұсылмандардың 1/3 шейіт болады. 1/3 жеңіске жетеді. 1/3 ғана аман қалып жеңеді. Олар қан майданын да құрбан болғандардың денесін және соғыс олжасын жинайды. Хадисте әр ру мен тайпадан әр 100 адамның 99-ы бақилық болады. Тек біреуі ғана аман қалады делінген. Мысалы, егер бір отбасында 100 адам болса, тек біреуі ғана тірі қалады. Қалғандары ажалға ұшады. Ол күннің мұсылмандар олжа тапқандарына қуанбайды. Өйткені оның бәрін кімге мұра етіп қалдырады, деді ол. Бүкіл отбасы қырылған адамдардың көбі қаза тапқан, міне осындай қайғы қасірет. Егер отбасында 100 адам болса, оның біреуі ғана тірі қалады делінген. Ол адам қалай бақытты болады? Болашаққа қандай ұрпақ қалдырады? Мына дүниенің барлығын жүрегімізбен тәрк етеді. Дүниеге тәрк ету жарық әлемнің қызығынан бас кештіру дегенді білдіреді. Ендігі бар үміті болашақ өмірде отбасымен қауышу. Амал нешік? Аллах субханаллаху, Аллах Тағаланың бізге мына жарық дүние қызығын бүгінгі күнге жүрегімізге ұялатып салған, көбімізді өзінің еріміне батырып, жұтып та жіберген материализмді өз еркімізбен емес, күшпен тәрк еткізуге тура келеді. Мұндай зор қасіретпен зұлмат соғыстан кейін не болады? Армагеддон зор апат жайлы кітапта бұл жайында не айтылған? Міне ұлы жеңіске енді ғана қол жеткізіп, майдан даласынан олжа жинап жүрген кезде оларға бір дауыс: «Ей мұсылмандар, жерлеріңе дәджал келді. Тезірек отбасыларыңа, үйлеріңе оралыңдар, өйткені дәджал пайда болды» деп жар салады. Ол Инжилде антихрист деп аталатын әд-дәджал. Ақыр заманның басты белгілерінің бірі дәджалдың пайда болуы. Сондықтан имам әл-Мағди хабарды дұрыс екеніне көз жеткізу үшін 10 адамды 10 салт аттыны барлауға, ақпарат жинауға жібереді. Алланың елшісі оған Алланың сәлемі мен игілігі болсын былай дейді: «Мен олардың есімдері мен әкелерінің есімдерін білемін, және мінген аттарының түсін білемін. Олар сол кездің ең мықты салт атты адамдар болады. Олар шауып барып, бәлекеттің, дәджалдың келгенін көреді». Дәджал деген кім ол өзі? Ол қияметтің белгілерінің біріншісі. Ол пайда болған кезде қалған белгілер моншақтың тастары сияқты бірінен соң бірі төгіледі.